жиі тобының студенттері боламыз. Біз кітапханамен өте жақсы қарым-қатынастамыз. Оқуға құштар жобасы аясында біз кітапханадан Сәбит Досановтың 20-шы ғасыр атты кітабын алып, сіздерге қысқаша түрде мазмұндай отырмыз. Жалпы Сәбит Досанов атамыздың 20-шы ғасыр атты өзі 4 томдық кітап, 2-шісін оқып бітірдік Алан қалам группамызбен. 2 томнан тұрады. Яғни 2 бөлімнен тұрады. 1-ші бөлімі байлардың, қазақ байларының, қазақ даласында қазақ халқының өмір сүру салт-дәстүрі, әдет-ғұрыптары жазылған. 2-ші бөлімде мысалы Николай Второйдың бұйрығымен қазақтың даласында 1890 жылы қазақтың даласы, қазақтың жері Ресей империясына жеке меншік байлығы болып, олардың дүниесі болып, немесе соларға тиесілі өтіп, солардың қазынасы болады деген бұйрығымен 1890 жылы олар сондай заңды қабылдайды. Сол уақыттан бастап Ресей империясындағы қара шекпенділер дейді ғой, қара қарғадай 1890 мен 1896 ортасында 700 мыңнан астам Ресейден сондай қара шеңбер келіп, қазақтың даласындағы шөпті, сулы, өзен жерлерін бәрін тартып алып, өзенсіз тықырдаларға, айдалаға қазақтың жаңағы даласындағы азаматтар мен азаматшаларды былайша айтқанда аталарымыздың апаларымызды қуып шығады. Сол уақыттан бастап не басталады? Былайша айтқанда ашаршылықтың басы сол уақыттан басталады ақырындап. Содан кейін соны сипаттап келеді, және де бұл жерде айтылатын нәрсе қазақтың даласындағы салт дәстүрді кішкене сипаттайды. Қазақтар қалай болған, соның ішінде қазақтың байларының текетірестігі, бақталастығы, бірін бірінің малын барын талап алуы, біріне бірі сондай дұшпандықта өмір сүргендіктерін көп сипаттайды. Және де қазақтың даласындағы сондай бір әлімжеттік нәрселер көп жасау, кедейлердің бәрін жаңағы өздері құлдықта ұстағысы келгені, көп адамдардың байлықпа жаңағы байлардың қолында құл болып жұмыс істеп, бірақ оларға кектенуі, қазақтың кедей қыздарын кішкене мал беріп сатып алулары, мысалы 14-15 жастағы қыздарды, міне осы нәрсені көп сипаттайды. Көп сипаттайды да, содан 1911 жылдары Аллаһына жарылқасын аталарының Міржақып Дулатов пен Ахмет Байтұрсыновтың қазақтың даласындағы қазақ баласы әрбір баласында көкірек ояу, көз ашып, білімді, ғылымды болсын армандары болды. Сол армандармен бұлар енді өздері Ресейдің жерінде болды ғой, Санкт Петербургта, Москвада, Ленинградта жүрді. Содан бұлар не істеді? Бірігіп қазақты ұлғайтайық, алаш партиясы деген мәселелер көтерілді. Қазақ қалай ұлғайтамыз, қазақ қалай алдыға қарай жылыстамыз, бұлардың білім ғылымын дамытуымыз керек деген бұлар жоспар қарады, өздері сол жақта жүр. Сөйтіп 1911 жылы бұлар не істейді? Қазақтың даласына бірге шығып, Қызылжардан Семейге қарай жол деген ішінде келіп, екеуі атты болып, Аманхан деген байға барып, сол байлармен отырып сөйлесіп, оларға қандай жұмыспен келген айтып, оларға келген жұмысы қазақтың даласындағы байлардан біз қазақтың көкірегін ашқымыз келеді. Бізге білімге, ғылымға атсалысыңдар, бізге малмен болсын көмектесіп, біз соны алды алып, ертең мысалға Ахмет Байтұрсынов оян қазақ деген өзінің сол сияқты Ахмет кім жаңағы Міржақып Дулат оян қазақты, Ахмет Байтұрсынов жаңағы Крыловтың маса дегенін аударған, Абайдың қара сөздерін кішкене түсіндірмелерін беріп, сол сияқты бұлар не істейді? Біз редакцияға қазақты, қазақ тілін, қазақ орысша көбісі білмейді ауылда, қазақша қазақтар түсінетін газет шығаруымыз керек, қазақ деген газет шығаруымыз керек, соған атсалысыңдар, оған көп қыруар керек, қаражат керек, материал керек деп байлар сол кезде Аманханды күтіп алып, Ахаңмен қарсы алып, сонда Міржақып Дулатов бұған біздің ахаң ғой дегенде жаңа Аманханның айтқан сөзі ғой, ахаңды кім білмейді, сол баяғы Ахмет Байтұрсынов деген, біз сыртынан сені естиміз, сондай қазаққа жаны ашыған, төбемізге көтерген қазақтың бірсің, ахаң біреу, Міржақып көп қой деп қалжыңдап, екеуін күтіп алып, ішкізіп, жегізіп, таңертең ат беріп оларға, біз көмектесеміз сендерге, қандай жағдай болса да біз сендерге көмектесеміз деп шығарып салады. Сонда ахаңның айтқан сөзі бар атамыздың, Ахмет Байтұрсыновтың, Аллаға шүкір дейді, кімде кім біздің қазақтың байларын сараң десе, ондай адам қателеседі, біздің қазақтың байларымен Құдайға шүкір, керек болса көмектеседі, міне жомарт қолында бар, аямайды деген сөз бар. Бірақ дегенмен де қазақтың даласында байлардың бір қиын жерлері бақталасу болған. Ананың осыншама жылқысы бар, мынаның осыншама жылқысы бар, ананың ішінде осындай бір өзінің ондаған жылқын бермеген барымтаған адам жіберіп тартып алып деген сияқты, анау өзінің оны біліп қойған екен, анау адам барымта жіберіп тартып алып, сондай бір кішкене қиын орталарда жағдай болып, алауыздықтар сондай орын алып тұрған. Бұл бірінші кезең осымен аяқталады. Сөйтіп Ресей империясы келіп орнығады. 1900 жаңағы 11-ші жылы Ахмет пен жаңағы Міржақып ауылдарына Семейге келгеннен кейін кімді? Міржақып Дулатты 2 жыл қамап тастайды, оян қазақ деген өлең үшін. Одан кейін ары қарай біз 6 миллион қазақпыз, кімнен кембіз деген өлең үшін 1922-ші жылы оны қудалап жүріп қамайды. Яғни қазаққа репрессия осы кезде қазақтың қаймақтарына былайша айтқанда алып жаңағы қазақтың алдында туын көтеріп қазақ қылатын үлкен алып тұлға ағаларымызды көкелерімізді апарып осылай не істеген ағартушыларымызды қамап отырған.
сүйтіп осы бірінші бөлім соңмен бітеді. Жалпы бірінші бөлім сол Ақсу қаласын сипаттайды, Қазақтың даласындағы шөлін сипаттайды, өзенін сипаттайды. Және бұл жерде өте қиын нәрсе Николай II енді ол не болды жаңадай? Хандық жүйе болды, олар корольдік жүйе болды. Әкеден балаға, баладан жаңағы немересіне. Осыны құртамыз деп Қызыл империясы құрылады. Сол кезде жаңағы социализм Лениннің жаңағы большевиктер көтерілуі, екі ұлт ортасында қызыл әскер, ақ әскер деген кезде болған еді ғой. Сонда біз айтамыз, Исаул деген сол қазақтар, қазақтардың ішінен құрылған әскер басшылары. Олар не істейді? Олар қазақтың жеріне келіп, бұл қазақтар демейді, қара қырғыздар жастамар жерде жақсы үйде тұрады, жақсы келіншек түседі. Оларға бұл тиесілі емес, бізге тиесілі деп жаңағы қазақтың келіп байларымен дос болып, болмаса күш көрсетіп, малын тартып алу деген нәрсе, барын талап малын алып кету деген нәрсе, көшеде келе жатқан, енді атпен келе жатқан қыздарды зорлап кету деген нәрселер осының ішінде алады. Есауылдың жаңағы. Бірақ Есауылды не істейді, Аманханның Бектас деген байдың жігіттері барып сол жерде, бұл жерде нені айтқым келіп отыр? Қазақтың әділдігі да, мама өзі алтау болады. Сонда жаңағы Бектастың балалары айтады, бізде барып Бектастың бір әйелімен қолында жұмыс істеп жүрген қызды екеуін зорлап қояды жаңағы Есауылдар, ақ әскерлер, қазақтар. Қазақтар мен қыздар өздері бір бірімен былай бетпе бет келмесе де тұтқиылдан шауып беріп кездесіп бір біріне жаңағы қақпан құрып осылай бір қырып жүрген кездер болған қазақтың даласында. Сөйтіп не істейді? Бектас айтады, онда олар білесің ғой, қазақта ең жаман нәрсе жарыңа тию және балаңа тию. Өте жаман нәрсе. Намысты кәдімгідей шайқап жіберетін, біреу сені жарыңа тисе және балаңа тисе сен өлімін қарамайсың. Сол кезде Бектастың қатты ашуланып, сонда балдардың бәрі атқа қонады, жігіттері сонда айтады, біз оларды қазір өлтіреміз дейді. Сонда қанша адам дегенде алтау дейді. Онда алтыға шығарып әділ болсын дейді. Сол жерде сүрін деген жігіт ойнайды жаңағы, ең соңында алтауын барып өлтіреді, кекті қайтарады. Сондай бір қазақтың даласында орын алып жатқан кез болатын. Қызыл әскер келіп бір тиісіп, қазақтар келіп бір тиісіп, малдар бір айдап кетіп, байлар өзара қырылып деген сияқты. Осындай бір болымды уақыт болып жатады. Ал кейбір сол баяғы тапқан нәрсесіне шүкір айтып жүрген кездер. Сөйтіп бірінші кезең сонымен бітеді. Екінші кезең сол даладағы қазақтардың Қостанайға, Алматыға көшуі. Енді қыз әскері келді ғой. Ауылдан қалаға қарай. Ауылдан, жоқ, даладан қалаға көшті. Даладан қалаға қарай көшіп, сол уақытта жаңағы осының ішінде барған деген жігіт бар. Оның жұбайы бар. Екі ұлының ортасында Асылхан деген үлкен персонаж, сол Асылхан туралы жазған. Сол Асылхан бала кезінен бастап біліміне мықтылығы, үйінде де тіршілікке де оның ортасында да бір алғырмалы өсіп келе жатқандығы. Содан ол жаңағы Қазақ деген газет шыққаннан кейін сол газетті тұтып қалды ма, қандай газет болса соны қалды ма оқып, соның Шекспирді оқып бастайды. Одан кейін жаңағы Абай атамыздың сөздерін, Ахмет Байтұрсыновтың жазғандарын, Мұржа Қуатовтың жазғандарын, Тәуке ханның жеті жарғысын бәрін оқиды ол. Оқи береді, соны анасы айтады, балам ау, бұлар Қостанайға көшеді сосын. Балам ау дейді, сенің көзіңнен көз қалмайтын болды ғой, қатты ауыратын болды ғой деген кезде, анашым, енді мен ермегім осыны жақсы көремін дейді. Содан ол жаңағы оқуға түседі Москваға, сөйтіп ол жерде жаңағы кен өндірісінің факультетін бітіріп, Балқашқа жұмысқа барады. Балқаш жаққа жаңағы Қоңырат Балқаш деген сол кезде кен мыс өндіру зауыты салынып жатады. Сол жерде жұмыс істеп, үлкен, қысқаша айтқанда үлкен дәрежеге жетеді. Қатты берілсейді, совет үкіметі кезінде қатты берілсейді, ұйықтамайды, күн демейді, түн демейді, керек болса өзінің Гүрім деген ғашығы болады, Гүрімге де бармайды. Гүрім Алматыда бұл жаңағы Балқашта деген екі оның ортасында пойыз жүреді, бірақ пойыздың өзі бір аптада әрең барады, басқа жол жоқ. Сонда ең соңында қыздар салып келгенде жақсы жұмыс істеп береді да, Асылхан алады да, бұлар артына адам салып қамап жібереді. Қысқасы сол ішіндегі мазмұны. Ал енді Мырза Қуат пен Ахмет Байтұрсынов қазақ байларын не үшін бұлар аталарымыз негізінде қазақтың көкірегінің дамуын, қазақтың өрнегін өсуін қалады. Мырза Қуаттың 1927 жылы соттайтын кезінде айтқан сөзі бар. Мен тек қалағаным көз соққан қазақтың көкірегін оятып, солардың бір білім ғылымға ғана дамытуын ғана оқып, басқа ештеңке айтқан жоқпын деп. Оян қазақ деген сөзінде де сол сөздерді айтады. Бала қарап тұрсаңыз, көмекке шақырғанда байларға барып, мынау байлық қалады. Бұл байлықты білім ғылымға жұмсауымыз керек. Біздер ертең Ресейде болсын, Ресейдің жерінде болды, Москвада, Ленинградта біздер құдай бұйырса, өзіміздің үлкен редакциямызды ашқымыз келеді, Алаш ордасын қолғымыз келеді, бәрін бізге Ресей империясы ақша бермейді. Бізге тек сендердің көмектерің керек. Сондықтан ертең біз сендерден көмек сұрап келген кезде бересіңдер ма дегенде ол байлар айтады, бір ауыздан келсек, қай байға барса деп береміз. Қанша керек, айт, малмен береміз. Сөйтіп олар сол мақсатта ғана жүріп, қазақтың даласына барып, Ахмет Байтұрсынов қазақтың даласындағы адамдарға қалада болып жатқан бүткіл істерді айтады. Не қорқып жатыр, қандай саясат. Сонда Ахметтің қатты қорыққан дағысы жаңа атамыз біліп отыр ма, саясаттың ортасында қайнап жүрген адам ғой. Қазақтың жерін тартып алғысы келіп жатқанын, біздер ертең көрсоқыр деп айдап шығатынымызды, сондықтан бізді қорқытатын ойлары бар деген мәселелерді бар сол қазақтың даласында таратады.
сол мақсатта барып жаңа бұларға не керек? Оқу керек, тоқу керек. Олай болмаса құртылмай кетеміз дейді. Сол мақсатта бұларға байланына барып, мал жинап, білім ғылымға атсалысуға шақырады. Олар өз кезегінде келіседі. Сол үшін барады. Қазақ байларының даладағы өмірі жайлы айтып тұрсаңыз. Қазақ даласындағы байлардың өмірі, олар жақсы өмір сүрген байлар. Содан кейін жаңағыдай малдарды көп жинауға тырысқан, сосын көп жағдайда көп әйелдер алған. Содан кейін оларда жаңағы бақталастық көп орын алған. Асылхан кімнің баласы және өмірлік ұстанымы қалай болған? Асылхан Бағланның баласы, ол адал және жауапкершілігі мол. Бастаған ісін соңына дейін жеткізетін кейіпкердің бірі болған. Асылханның жұмыс істеген орны? Асылхан Балқаш Қоңырат кен зауытында жұмыс істеген, станокшы болып ең басында жұмыс істеп, инженер деңгейі дейін көтеріліп, одан кейін де уже бастығы болып жұмыс істеген. Асылхан не үшін түрмеге жабылды? Асылхан түрмеге жабылған себебі ол жұмысқа келген кезде оның бойында сондай бір қуат болды. Кутабой деген негізі сол жерде жұмыс істейтін орыс жігіт болатын, сол инженер болып, главный инженер сол болатын. Асылхан главный инженер болған жоқ, ол инженерлік маман болғасын, ол себебі институт бітірген институтын. Кейін институтты бітірген қазақтың балалары аз болады. Бірақ бұны сол жерге инженер болып, көмекші инженер болып барасын деп жіберді, бірақ ол келген инженер болған жоқ. Ол Толыбай деген кісінің қасында станоктың көмекшісі болып жұмыс істеп, станокты меңгеріп, одан кейін барып инженер болып, одан кейін барып сол зауыттың барлығы главный инженер болып басы. Одан кейін барып не болды? Сол зауыттың бастығы болды. Бұны Кутабой көтере алмай қалды. Кутабойдың жаңа ішінде тырысып, бырысып, қабағы құрсып деген сияқты. Бұны мен істеді, Асылханның қайта-қайта алдына неше түрлі арам ойларын іске асырып, Асылхан мына жерді былай істеді, былай істеді, артынан былай істеді, тоқылдақ дейді ғой. Кішкене қате кетсе соның бәрін жеткізіп отырды, жеткізіп отырды, жеткізіп отырды. Бірақ сол кезде комиссариат милиция бастығы жақсы адам болады. Ол кісі Асылханды жақсы білетін де, Асылханға тиіспейтін. Ол кетіп қалды, орнына Милов келген. Милов Кутабойдың сөзін тыңдап, ең соңында жаңағы қасына Нұридидің көмекшісін алып, Асылханның артынан қалмай, соңында неше түрлі жаңағы уникалар дейді, жинап, Асылханды бұртының ішінде алып кетеді, апарып қамап тастайды. Түрмеге отырады, сонымен бұл кітап бітеді, бірақ кітаптың соңында Сәбит Досан ағамыз айтады, Асылханның алдында әлі талай-талай ауыр күнді күтіп тұр еді деп бастап алады. Себебі Гүлім деген келіншегі бағана қызы болған ғой, оның да үйлене алмайды. Үйленеміз де, ертесіне тойымыз болады деп отырған түні келіп, Гүлімнің үйін отқа тастап, өртеп жіберді. Асылханның бір түн ішінде жаңағы машинамен келіп, қолын қайырып, Нұриди мен Нилов тағы бар, апарып қамап тастайды. Сонымен түрмеге отырады, сосын әрі бірақ кетеді. Сөйтіп Асылханның кейіпкеріміз осындай репрессияға тап болады. Себебі қазақтың жігіттерін істеу керек, көтерілу керек. Жоспар сол. Құрметті оқырмандар, сіздерге көп рахмет. Мына Сәбит Досанов атамыздың 20-шы ғасыр деген кітабын түгелдей оқып, ішіндегі бар нені кейіпкерлерді бізге жаңалыққа ой түйіндеп бергендеріңізге көп рахмет сіздерге. Осылай біздің тығыз байланыста болып, араласып келіп, білгендеріңізді бөлісіп отырғаныңызға сіздерге көптен көп рахмет.